Мен Сидалиева Ботагөз Абановна. Осы номер 20 қазына бөлікжай балабақшасының меңгерушісімін. 2012 жылы осы балабақша күрделі жөндеу жұмысынан өтті. Қазіргі таңда 350 бала тәрбиеленуде. Балабақшаның 33 педагог жұмыс істейді. Оның ішінде 4-теуі жоғарғы санатта, 4-теуі бірінші санатта, 11-і екінші санатта, қалғандары жас мамандар. Ал олай болса, балалар, қолымызды белге қоямыз. Мен жүреміз. Которые нарисовали наши дети с помощью свечки и если мы крутила книгу, где они хотели сидеть. Әскері Ибраева Гүлманат Сатвалдиевна. Бүгінгі өткен қала деңгейінде өткен табиғатты сүйу және қорғау үшін көру, сезіну, тану қажет тақырымында ұйымдастырылған қалалық семинар өткізілді. Бұл қалалық семинарға 9 топ қатыстырылды. Экологиялық бағытта ұйымдастырылған бүгінгі іс-шараларымыз өз мәресіне жетті деп ойлаймын. 9 топ 5 сала бойынша жұмыс жасап, жұмыстарын көрсетті. Соған жаңа қорытынды жасасақ, бізде жаңа бүгінгі қыздар өздерінің жұмыстарының талап етілген мақсаттарын жетті деп ойлаймын. Жақсы ұйымдастырылған, жоспарға сай, тақырыпқа сай.
тазалық, денсаулық кепілі демекші, экологиялық бағытта ұйымдастырылған іс-шараларды одан әрі жалғастыру керек. Сақтай отырып балаларды өзіміздің жерімізге, отанымызға деген сүйіспеншілігін ояту. Ол қалай болады? Ол жаңағы өзіміз жаңа айтып отырып қой. Әр іс-әрекет оқу қызметінде өздеріңізге тақырыптарында көрсетілді. Табиғатымызды аялайық. Ондағы жаңағы қоқыс, анау жаңа жерлерді тазалай отырып, табиғатымызды тазалықты сақтайық.